Солтүстік Қазақстан өңірі 90-ға жуық ұлт өкілінің отаны. Облыс тұрғындарының арасындағы этносаралық алауыздықтың алдын алып, келісім мен толеранттылықты нығайту жолдары қандай? Бұл мәселелер Малаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде өткен жиында талқыланды. Тақырыптар тілесін сабақтайды. Бүгінде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде 5000-ға жуық студент жоғары білім алады. Тәлім алушылардың қатарында түрлі ұлт пен дін өкілдері бар. Олардың арасындағы этносаралық алауыздықтың алдын алып, толеранттылықты тәрбиелеу мақсатында білім ордасының студенттері мен оқытушылары және Нұр Отан партиясының өкілдері отырыста бас қосты. У нас проживает более 130. Қазір Қазақстанда 130-дан аса ұлт өкілдері, 18-ге жуық конфессия бір шаңырақ астында тату-тәтті тұрып жатыр. Осы мақсатта ширек ғасыр бойы атқарылған жұмыстарды одан әрі дамыта түсу маңызды. Сондықтан біз бүгін студенттермен ұлтаралық және дінаралық келісімді нығайтып, алауыздықты болдырмау жолдарын талқылап отырмыз. Жастардың ұсыныстары мен шағымдарын тыңдап, бұл бағытта әрі қарай жұмыс істеу жоспарын құратын боламыз. Теріскейді 90-ға жуық этнос өкілдері мекен етеді. Әр ұлттың өзіне тән дәстүрлері, қалыптасқан тұрмыс қалпы бары анық. Өзгелері оған құрметпен қарай білуі тиіс. Бұл мәселенің өзектілігі жастардың арасында әртүрлі қақтығыстар, даулар пайда болмау үшін, немесе пайда болса, осы біздің қоғамның қалыптасқан ежелгі уақыттан және қазіргі уақытта дәстүрлер бойынша осы мәселелерді қалай шешу, этносаралық мәдениетті қалай сыйлау керек, қалай тәрбиелеу керек, сол жайында көптеген мәселе айтып жатырмыз. Бүгінгі отырыс форматы ерекше, дәстүрлі баяндамаларды қарапайым диалогқа алмастырған. Мәселен, серпін 2050 бағдарламасы бойынша білім алып жатқан жастар мұндай басқосуларды қолдап отыр. Ұлтаралық қарым-қатынастары өте мықты. Орыс, татар және де басқа ұлт өкілдері мұнда оқиды және өзге ұлт өкілдері келіп білім алуда. Біз олармен жақсы қарым-қатынастамыз. Бүгінгі болып жатқан дөңгелек столдың бізге өте пайдасы мол. Себебі өзге ұлттармен қарым-қатынасымызды нығайтуға зор ықпал етеді. Ұлтаралық жанжал, дінаралық қақтығыстар елімізде орнап отырған бейбітшілік пен келісімге нұқсан келтіріп, түрлі радикалды ұйымдар мен ағымдардың белең алуына әкеліп соқтыруы мүмкін. Мұны болдырмау үшін ұлтаралық келісімді одан әрі дамытып, нығайта түсу маңызды. Кездесуге қатысушылардың ортақ пікірі осы. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.